Достар, біз көз тимесін командасының ойыншыларымен сұхбат жалғастырамыз. Бүгін дәл қазір менің алдымда көз тимесінің ойыншысы Ерлан Айтбаев отыр. Қош келдің, Ерлаш. Қош көрдік. Біз енді барлығы біліп жатыр ғой, қазір көрермендер. Кино түсірдің, сен бас продюсері болдың, иә. Бірден мынандай сұрақ. Жалпы бас продюсер болып, ақша іздеуге, оны тауып түсіруге екінің бірінің духы жете бермейді негізі. Осыған бел бууға не себеп болды? Бұл енді бір айдың көлемінде жасалып кеткен дүние емес қой, Зарина. Бұл менің миымда 3 жылдай жүрген нәрсе. Бір ойланып жүрдім. Қалай болады, не болады, жасасам қалай болады, түсірсек қалай болады. Бірақ барлық не осы көстемесінің төңірегінде болып жүрді миымда да. Ол бір басқа бір боевик емес, иә. Қазақи әзіл, бірақ енді дарах әзіл емес. Халыққа күлдіріп отырып ой салатындай бір дүние болса екен деп миымда сондай бір ойлар мыжылып жүрді. Бірақ енді ол кезде мемлекеттік қызметте жүрдік. Сол мемлекеттік қызметтің айналасында жүрдік. Сонымен сұрастырып жүрдім. Миллионның балдары кино түсірді. Енді Шымкенттегі бірінші бастаған жігіттер ғой енді. Інілеріміз болса да, інілеріміз болғанда бізден кейінгі поколениясы ғой негізі да. Солар кино түсірді. Енді мен сол саясатта жүрдім, жастар саясатында жүрдім. Сол кезде енді миллионның балдары келіп қалады, көріп қаламын, бір жиналыстарға келеді, марапаттарға келіп қалады кейбір кезде. Енді олардың жаңағы Жайдарман сахнасындағы шарықтап жатқан кездер еді. Енді осыдан 3-4 жыл бұрын чемпион болып. Олардан сұраймын, қалай, не, кинода қандай өзгеріс бар? Себебі біз кино жалпы табыс табатын сала ғой енді. Киноның енді кинода көп қой енді, фестивальға қатысатын кинолар бар, басқа да кинолар бар. Табыс табатын кинолардың ішіндегі осы миллионның балдары түсіріп болғаннан кейін соңғы сол жігіттерден сұрадым, қалай? Өзгеріс не? Қанша қаражат кетеді? Қандай қиындықтар бар? Енді өзің ішінде болмағаннан кейін ауызбен айтылған, құлақпен тыңдалған әңгіме мүлдем басқаша болды. Сонымен сөйтіп ойымда жүрген кезде көстемесінің балдарынан ұсыныс болды. Ұсыныс болғанда чатта, көстемесінің чатында осылай кино түсірейік деген әңгіме болып кетті. Бірақ оның алдында жаңа Даниярдың тойында бұлар көстемесінің командасы бірге шығып, бүкіл состав тойхананың ортасында шығып өлең айтқан ғой енді. Сен жоқсың уже. Мен жоқ, мен сапармен Қытайға кетіп қалған бұл кезде. Сөйтіп чатқа тастап жатыр. Қытайда дұрыс емес қой, интернет дейді. Біздің интернет ояқ мойындамай ма? Дұрыс келеді видео, бірақ не қылмайды, көрмеймін. Сонымен осы Қазақстанға келгеннен көремін. Сонымен жігіттерден ұсыныс болады, тура менің ойымда жүрген нәрсе тақ етіп түседі ғой. Сонымен давай деді. Көрейік, неге басқалар жасап жатқан дүние неге біз жасай алмаймыз? Біз сонау 2007 жылы жасадық қой осы дүниені. Бірақ ол кезде бұндай мүмкіндік болған жоқ. Киноға қадам бастық. Енді біздің 25 теңгені түсіргендегі де мақсатымыз біз өзімізді сынау болды. Давай көрейік. Сонау 2007 жылдар. Біз жасай аламыз ба, жасай алмаймыз ба? Ол кезде бір ондай қазіргідей техника, свет, вагендер, костюм, грим деген ондай департаменттер жоқ. Ол кезде қай қыздың қолы бос. Жаңағы енді ол кезде бойдақпыз ғой енді. Қай қыздың қолы бос, соның қолына жаңағыдай береміз, біз кішкене бүйтіп жібере салшы деп та. 25 теңгені анықтап қарасаң, бетіміздің бәрі бұлыңғыр ғой негізі. Әр кезде әртүрлі. Солай бастадық. Ол кезде бірақ дым болған жоқ. Зарина, ол шынымен біз 25 теңгені бірінші қойдық. Шымкентте Қазақстан деген кинотеатр болатын. Сол жерде көрсеттік. Енді действительно аншлаг болды. Адам. Күніне мысалы 5 сеанс қойылады. 5 сеанс аншлаг.
енді сонымен екіні түсірдік, бірақ мүмкін біз кете беретін бе едік, бірақ ол кезде қазақ киносында жаңағыдай кинотеатрдан көрсететін кинолар кішкене сәл деңгей төмен болды. Енді Голливудтың кинолары, шетелдік кинолар, Россияның кинолары солар басымырақ халықтың сұранысында болды да. Екіншісін осы Алматыға келіп жасап жүріп, солай. Енді біз сол дүниені жасағаннан кейін неге қорқамыз дедім. Давай жігіттер, просто біздің ортада пауза болды. Менің біраздан бері жүрген нәрсем еді. Жасаймыз ба дедім жігіттерге. Давай деді. Бірақ енді жігіттердің көбісі басында сеніңкіремеді. Ол сөздің ашығы. Не, сенің ақша таба алатыныңа сенбеді ма әлде? Әңгіме болып қалып кете ма деді. Мен сол нәрсені сездім жігіттерден да. Себебі біз бастаймыз дедік, бірақ мен ол кезде бір үйдің шаруасы бітпей жатқан. Үй соғып жаттым. Қатар сол бітпей жатты да, сонымен кішкене ортада бір 1,5 айдай пауза болды. Бірақ мен айттым жігіттерге, жігіттер давай. Жігіттер енді бірден басында деді да, енді мен ол уақытқа босай алмайтындығымды айттым. Жігіттер, мен бұл уақытқа босай алмаймын. Жігіттер, түсіріп тастайық деді. Көктемде сразу түсірейік та, давай сентябрьге көрсетіп тастайық деді. Мен айттым, жігіттер, мен ол уақытқа босай алмаймын. Мен мына уақытқа босаймын. Мен себебі отбасымды жайғастырмай, мен көңілім екі жаққа кете алмайды. Мен мына тірлікті бітірейін, одан мына тірлікке кірісеміз деп, сонымен ортада бір 2 айдай пауза болды да, сонымен жігіттерде кішкене бір сенімсіздік пайда болды ма, уже әңгіме болып қалды ау деді. Сонымен апыр-топыр басталды. Алматыға келдік, сөйлестік, басқа қылдық. Ары қарай жүріп кетті ғой. Бірақ бұл дүние бір айда, 1,5 айда апыр-топыр жасалған нәрсе емес менің миымда. Ол 3 жыл бойы осы нәрсені қорытып, мыжып, айландырып жүрген бір миымның бір қыртысында осы кино түсірсек, кино жасасақ, қалай болады, халық қалай қабылдайды екен деген мәселе жүрді. Миллионның жігіттерінен сұрадым, аннан сұрадым, мыннан сұрадым деп жатсың ғой енді. Сұрап келдің, түсірдің, көрдің. Қалай екен анау әңгімемен шынайы болған нәрсенің? Екеуі екі түрлі нәрсе. Себебі маған сабақ болған нәрсе, тақалған кезде көп нәрсенің өзгеріп кететін екен. Қалай айтсам болады, бізде адамға адамның мейірімі қалмаған сияқты да. Мен осы киноға келген кезде түсіндім. Мейіріміміз, бір-бірімізге деген мейірімнің өзі аз болып қалды. Себебі мен сонша жыл иық тіресіп, сонша жыл дос болып, сонша жыл бауыр болып, бір нанды үзіп жүріп жеген достарымның көбісі осы бір мәселеге келген кезде теріс бұрылып кеткен жігіттер де болды. Ол ашығы, ол ақиқаты. Біреулер менің тек қана қызметім үшін жүрді ма деймін. Мен енді өзім андай адаммын ғой. Біреудің қуанышына 2 есе қуанатын адаммын да. Менде ондай нәрсе жоқ, бар көремаушылық деген нәрсе. Мен жетістікке жетсе 2 есе қуанам. Сөз бар ғой, жақсылықты бөліссең көбейеді дейді. Мен сөйтіп бәрін солай деп ойлаған екем. Өзім сияқты, менде бір сондай бір, мен білмеймін, жақсы әдет па, жаман әдет па, қандай обращение жасаймын, отношениеде боламын, мысалы, мен сол адамнан да сол нәрсені күтем. Мен ынта-шынтамен, жүрегіммен кірсем ба ол адам үшін, мысалы, бір қызметім өту үшін, басқа қылу үшін, мен сол адамнан да сол нәрсені күтіп тұрам. Сондай маған көмектеседі деп тұрам да енді. Бірақ олай болған жоқ. Енді 5 саусақ бірдей емес қой, мен бәрі демеймін. Арасында менімен дос болған, бауыр болған, иық тіресіп, жолдас болған, қызықшылығымда, қуанышымда, мен оның үйінде де қонақта, ол менің үйімде қонақта болып, дәм тұзымыз жарасып жүрген кейбір достарым осы бір жағдайға келген кезде кішкене түсінбеушілік тірліктер жасады. Ол кино басталмай тұрып болған. Ол кино басталмай тұрып құрғақ шөппен аузымды сүртіп кетті да. Осылай уайымдама, давай, сенеміз, сен негізі өнердің адамысың, Ерлан, өнерге келгеніңе қуанамыз. Жүріп
20 сентябрь біз кино бастауымыз керек. 19 бүкіл группа, команда бәрі Алматыдан келу керек. 17 сентябрь күні обедте маған сондай бір жаңалық келді ғой. Ақша бере алмаймын деген. Болды, уайымдама Ерлан, давай сен жасай бер. Договорға тұра бер бәрімен деді. Мен өзім қаржым, қалтамда бар қаржым бәріне енді аванс ретінде аударып бердім да. Бірақ ары қарайғы сумманы ол маған 17-сі күні түсіріп берем или 18 күні түсіріп берем деген, бірақ 17-сі күні түсте сондай әңгіме болды. Сонымен төбемнен су түскендей құйылды ғой. Су құйғанда болды, бірақ енді Аллаға шүкір, Алла тағала ешқандай пендесін тығырыққа тіремейді ғой. Төрт бұрышты қараңғы тамға қамап қоймайды. Алла тағала кез келген жерде кез келген адамға мүмкіндік береді. Бірақ сол мүмкіндікті пайдалану ол өзіңде де. Не істедің сосын? Қалай таптың? Қайдан таптың ақшаны? Ақшаны шықтым, ағаларыма шықтым. Мен күтпеген азаматтар маған қол ұшын берді сол кезде. Мен вообще ойлаған жоқпын, олар маған көмектеседі деп та енді. Аттарын атай аламыз ба? Жоқ, аттарын атаудың қажеті жоқ. Ол оң қолың берген нәрсені сол қолың білмесін деген кісілер ғой олар. Бірақ мен олардан бір спонсорлық көмек сұраған жоқ. Мен айттым, қайтарам. Инвестиция. Просто көмек ретінде қарызға берген сияқты қылыңыз дедім. Мен бірақ уақытысы келген кезде қайтарып қойып берем. Кредит үй кеткен жоқ па? Енді кредитсіз қазақ емес қой. Ол киноға дейін де болған. Киноның кезінде де болды. Ол бір дүние, бүкіл нәрсеңді қойып жасайтындай дүние ғой негізі. Мен ойлағам, жаңа сенің қойған сұрағыңда қалай дедің ғой, естігеннен көрген қалай екен деген сияқты. Менің көргенім, мен ойлағаннан 20 еседе көп болып кетті. Қазір қарызың қанша? Қазір қарызым 167 миллион. Сондықтан киноға келіңіздер. Жақсы. Сен ұзақ уақыт жаңағы мемлекеттік қызметте жұмыс жасадың. Жаңа өзің айтып жатқандай, оны жаңағы достарың, командаластарың да айтып жатыр. Ералашты қызметті бар кезінде жанында жаңағында ереке деп жүрген адамдар өте көп болды деп. Оны өзің де білесің. Мемлекеттік қызметтен өз еркіңмен кеттің ба, әлде сондай жағдай болып қалды ма? Жоқ, мен ашық айтамын, мен өз еркіммен ешқандай маған бір кет, босат орынды деген нәрсе болған жоқ. Мен көп ойландым, бірақ кету үшін де, бірақ енді есігімді қатты жапқан жоқпын. Оны тағы да айтамын, қайта керейлі есікті қатты жаппа дейді. Мен разылығымды айтып, өкпе ренішім жоқ екенін айтып кеттім. Бірақ ұзақ ойландым ол жерде де. Себебі неге? Мен екі үлкен баламның есейіп кеткенін байқамағам ғой. Мемлекеттік қызмет сондай көп уақытыңды, энергияңды алатын жер ма сонда? Енді ол жерде сала бар ғой. Мемлекеттік қызмет болғанда, мысалы, ішінде көп құрылыс бар, ЖКХ бар, ішкі саясат бар. Соның барлығы жастар саясаты деген бар. Мысалы, менен көзімді битіп ашқан кезде мемлекет қызметтің ішінде именно осы жастар саясатынан бастадым ғой. Жастар деген барлық жерде ғой. Бүкіл проблемада. Құрылыста да барсың, қылмыста да барсың, тұрғын үй мәселесінде де барсың. Жаңағы баяғы менің атым Қожа сияқты, Қожа барлық жерде дәл солай. Жастар барлық проблемада. Мен жастар саясатында жүргенде бір күнде 5-6 жиналысқа кіретін. Оның ішінде жаңағыдай ерте жүктілік мәселесі жастардың, оның ішінде жаңа тұрғын үй мәселесі, одан шығасың да қылмысқа барасың. Ол жерде де жаңағы жастар, одан мәдениетке барасың, одан волонтерство дейді, одан қаса тағы да бірдеңе шірдеңе, өшім білімге барасың. Сөйтіп жүргенде мемлекеттік қызмет сенің бүкіл энергияңды жастар саясаты жайке. Азанда кетесің, түннің бір уақытында келесің. Сен кеткенде бала-шағаң ұйықтап жатады. Сен келгенде бала-шағаң ұйықтап жатады. Сондықтан айтып тұрмын, мен енді Алла берген 4 перзентім бар. 3 ұл, 1 қызым. Бірақ бала-шағамның қалай ер жетіп кеткені менің есімде жоқ.
ал бірақ ол нәрсені мен қайтара алмаймын. Вот осы нәрсе да. Мүмкін басқа нәрсені қайтара аларсың. Кезінде мен велосипед алмадым ғой деп велосипед алуыңа болады. Или там мына киімді кимедім ғой деп бірақ бала шағаңның кішкентай кезін қайтара алмайсың. Болды, бұлар уже есейіп кетті. И ол нәрсе қайтып артқа келмейді. И мен осы нәрсені түсіндім. Иә, қазір үлкенім 10-шы сынып, екіншісі 9-шы сынып, енді 2-3 жылда мектеп бітіреді, студент болады. Уже ары қарай олар балалықтан, былай айтқанда, ер жігіттің жолына кетеді ғой енді. Бәріміз де ол жолдан өттік, бірақ осы бір 2-3 жыл әйтеуір бала шағам менің қасымда үйде жүрген кезде әйтеуір солардың қасында болайын, солардың тәрбиесімен айналысайын, отбасымның қасында болайыншы деген бірден бір мақсатым сол болды. Қай балаң өзіңе жақын? Қай балам болғанда 4-4 түрлі ғой. Мен енді мынау жақын, мынау алыс деп айта алмаймын. Себебі әрқайсының өзінің бір қылығы, өзінің бір тәттілігі бар. Біреуінің еркелігі өтімдірек болады, біреуінің бұзықтығы өтімірек болады. Сондықтан да мынау балам деп мен айта алмаймын. Бірақ 4 перзентімде, Аллаға шүкір, тура өзім ғой. Мінез жағынан ба? Барлық жағынан. Енді үлкенімді өткенде парақшаға салдыңдар ғой, Елжанды. Елжан енді өте ұстамды, сондай. Ол өзің емес, ол өте ұстамды. Жоқ, менің айтып атқаным реңі, мысалы, біреуінің жаңағы қарасы, мысалы, біреуінің күлкісі деген сияқты. Елжан тура өзімнің балалық шағым негізі да қарасам. Ал Алдиярым ол түрі де келеді, мінезі, бұзықтығы, жаңа сол жақ. Енді әрқайсысы да бәрінің өзінің бір несі бар. Сондықтан да бірден бір мемлекеттік қызметтен кетуімнің себебі отбасым үшін. Жақсы әке болу үшін. Иә. Өткенде Есін ағамен подкастта айтып қалдың да, мен оқу бітіргенде выпускнойыма костюмды Есін аға алып берді деп. Есін аға алып берді, тойымда әкемнің орнында Есін аға болды деп. Осы жерде енді әке туралы бастадық қой. Мен сен анаңды жақсы білем. Ол кісі де мен өткенде танып, мен өзім таңғалдым. Сен ана Қарағандының қызысың ғой, қалың қалай? Бәрі жақсы ма, қыздарың қалай? Менің қыздарымның бар екені есінде де, ол кісінің еще. Ана квартирада тұрған кезде сен бізге 91-ның несін әкеліп едің ғой дейді. Постерім ба? Бәрін біліп тұр да. 91 жақсы көреді ғой десе. Жоқ, андай да памятина таңғалдым да. Мұғалім ғой ол кісі. Біз қазір шәйнек қойсақ ше, шығып кетіп, үйге келіп тексереміз ғой, шәйнекті өшірдің ба, жоқ па деп ше. До того память жоқ қазіргі біздің замандағы әйелдерде ше. Біздің памятіміздің бәрі қазір телефонда ғой. Сол ғой, и ол кісі мені таныған кезде мен танып тұр, өмірбаянымды біліп тұр, еще помнит та мен қашан келгенімді. Иә, енді қонақ болдың. Иә. Соған шығар мүмкін. Иә. Или қарызға ақшап кеткен бе? Жоқ, қатты риза болдым да, бір мамаңды білем. Бірақ ешқашанда сенің әкең жайлы ештеңе естімеппін. Ешқашан айтпапсың. Енді ол кісі менің өмірімде болған жоқ қой, содан кейін естімеген шығарсың. Егер өмірімде болса шығатын еді ғой. Енді өмірімде болған жоқ деп айтпаймын, бірақ мен 3 жасымда енді анам мен әкем ажырасқан ғой. Бұл енді бір балалық шақтағы бір үлкен менің миымда жүрген травма шығар мүмкін. Мен қазірде ажырасамыз деп атса, мен бір тура сол балалық сол бір кезге қайтып кетіп қалам да. Себебі мен өткем ол нәрседен да. Әкенің жоқтығы қандай, әкесі бар балдардың күлкісі қандай, әкесі бар балдардың мініп жүрген жаңағы машинасы, киімі деген сияқты. Сондықтан да мен сол нәрсені ажырасамыз деп атқан кезде, енді болады ғой, жолдастардың арасында, бір семьясының арасында кішкене ұрыс болып қалады. Бізді достарымыздың арасында келіншегім екеумізді скорый помощь дейді. Ажырасудан аман сақтап қалатын жұп. Иә, барымыз саламыз енді жаңағы үйге әкеліп, жаңағыдай сөйлесіп, бүкіл мысалдарды айтып, дін бойынша түсіндіріп, кішкене өмірдің несін түсіндіріп, мен өзімнің өткенімді айтам оларға.
солай алып қаламыз, алып қалуға тырысамыз. Енді Аллаға шүкір, бірақ жолдастарымыздың арасында бір ондай қатты бір сілкініс болған жоқ. Болмай ақ та қойсын. Бірақ мен сол нәрседен қатты қорқам. Себебі мен өткеннен кейін ол нәрсені мен ешқандай балаға ол нәрсені тілегім келмейді. Себебі баланың кінәсі жоқ. Екеуінің арасындағы болған нәрсеге. Енді солай болды. Менің тағдырымда да әкем мен шешем екі жаққа қарай кетті. Бірақ менің шешем тұрмысқа өте кеш шыққан. Себебі денсаулығына байланысты, бала кезден кішкене аурушылық болған. Әкем көп балалы отбасы болған. Жағдай болмаған деген сияқты. Сөйтіп кеш тұрмысқа шыққан әкеме. Оны да жаңа туысқандар айттырып жүріп, мені шешем 35 жасында туған. 3 жасымда әкем мен шешем ажырасып, әкем қайтып ауылға кеткен. Шешем Шымкентте қалған. Әйтеуір сол шешемнің тәрбиесімен өскенмін ғой. Бірақ мен ана махаббатқа толып өскен баламын да. Ананың махаббатына, бірақ әкенің махаббатына енді ана психологияға барсаң, бір психологтармен сөйлессең айтады ғой. Құдайды қалай елестетесің деп те. Көбісі Құдайды енді әкесін көрген, әкесі бар балалар Құдайды әкесі қылып елестетеді. Негізі солай. Мен мысалы әкенің тәрбиесін көрмегеннен кейін мен Құдайды ондай қылып елестете алмаймын. Себебі солай ғой, енді әкесі қаталдар Құдайды өте қатал деп ойлайды. Әкесі добрый, күліп қалған болса, Құдай сондай добрый деп елестетеді мысалы. Сондықтан менде бір кейбір кезде елестеткім келеді, бірақ жоқ та. Себебі мен Ажырасты, бірақ сенімен араласқан жоқ па? Араласқан жоқ. Мен 7-ші сыныбымда мен мектепте жігіт сұлтаны деген болады ғой, мектеп аралық. Сол жерден 1-ші орын алып, қала арасындағы жігіт сұлтанына мен мектептің атынан мен қатысам. Енді өрді бір 10 ба мектеп қатыстық. Сол кезде Қазығұрт мөлтек ауданында 66-ші мектептен ба тағы бір бала қатысады. Сөйтіп мен сол жерде бас жүлде алам. Жаңа жігіт сұлтанынан. Енді сол жерде айтады ғой, Айтбаев Ерлан Садырбайұлы деп жаңағы. Сөйтіп жаңағы Қазығұрттан қатысқан баланың әкесі де сол жарысқан баласына көрермен болып келген ғой. Сол жаңағы менің әкемнің ең кішкентай інісі Ережеп деген ағамыз. Соның көршісі ма сондай екен. Енді әкем інісінің үйіне барған кезде көрген. Сөйтіп соның баласы ма дейді да. Кейін жаңа бәрі біткеннен кейін жаңағы Ережеп көкемізден сұрайды ғой келіп, әй сенің Садырбай деген ағаң бар емес па ауылда? Соның Ерлан деген баласы бар ма негізі дейді. Енді мен 3 жасымда кеткен, ол қайда? Сөйтеді, бар. Сол кеше 47-ші мектепте оқиды екен. Жігіт сұлтанына қатысып бас жүлде алды. Тақылдап тұр ана бала деген. Сенің ағаң Садырбайға да келеді реңі деп сол айтады ғой. Сонымен әкемнің інісі мені іздеп мектепке келеді. Мен танымаймын, бірақ көрмегем өмірімде. Апайларыма жолықтырып, сол кездегі апайлар да бір момын ба, мені сол кісіге танымайтын кісіге қосып жібереді ғой жаңағыда. Бір остановка жерде тұрамыз, сол жерге екеуміз әңгімелесіп барамыз. Сөйтіп үйге келіп есікті мен тақылдатам. Есікті ашқан кезде енді шешем таниды ғой, қайнысы, сөйтіп кіреді, сөйтіп екеуі сөйлеседі. Мен ол кезде баламын, енді 6-7 сынып оқитын жаңа. Екеуі сөйлесіп, деп біраз әңгімелесіп кетеді. Кейін мамам айтады енді, осылай сен папаңның інісі деп. Кейін 10 күннен кейін ба уже келіншегін алып келді ғой. Ағам жаңа папамның інісі. Сөйтіп келіп үйде отырып, балаңды рұқсат бер енді. Күмсай, бұл бәрібір құлый болмайды ғой, бұл бәрі жаныстың баласы. Мен нағашыларым қолында өскем ғой енді былай айтқанда. Жаз болса болды, сол Түлкібасқа кетемін, Түлкібаста жүремін. Сөйтсем мен Төле бидің Қасқасудың жігіті екем. Негізі енді айтады ғой, жансың деп. Бірақ бармағам, көрмегем. Сөйтіп сол жерде сол ағам келіп, шешемнен рұқсатын алып, бұл бәрібір
біздің қан ғой енді. Ағамыздың мүмкін бір тентек мінезінен шығар енді. Ол мінезді біз тура ала алмадық. Бірақ баласын көрсін, бұл да барып өзінің жаңағы үйірін көрсін деп сөйтіп 6-шы класста ма 7-ші класста апарып қосқан. Сол кезде бірінші мәрте әкемді көргем 5-ші сыныбымда. Сонымен әйтеуір ағалармен, бауырлармен араласып. Иә, қазір араласып тұрам. Енді әкем дүниеден өткеніне 5-6 жылдың уақытысы болды. Бірақ мен өзім бұл кісі енді мүмкіндігі болған жоқ. Мені балам деп қабылдағысы келді, бірақ енді бәрібір менің көз алдымда өспегеннен кейін білінетін. Басқа балалары бар ма? Басқа балалар бар. Сөйтсек, әкемнің бірінші некесі болған екен. Бірінші некесінен де бір қыз бір бала болған екен. Оны мен кейін бір университет бітіріп болғаннан кейін естім. Бірақ әкем көз тірісінде мен айттым, алып келейін ба, көргіңіз келейін ба деп. Жоқ деді. Бірақ кейін әкем дүниеден кеткеннен кейін келді. Тауып алдым. Тапқанда олар мені тапты, иә. Олар мені тауып іздеп. Қазір араласып тұрасыңдар ма? Жоқ, араласпаймыз. Себебі мен бәрібір болмайды екен. Мен көргім келді, да, бірақ мүмкін емес. Бәрібір кішкене ортада жабыспайды. Бірге тумақ болғанмен бірге жүрмек жоқ деген қазақтың сөзі бар. Bir туғандардың өзі бірге жүрмей жатқанда, біз енді сонау ес жиып 30-дан асқан кездегі таныстық бәрібір ол болмады. Бірақ білем, иә, менің бауырларым бар екенін, қай жерде тұратындарын да білем, бірақ енді өмірдің несімен болмады. Ол сөздің ашығы. Жаңа айтып жатсың ғой, ажырасу деген нәрсе мен үшін кәдімгі травма болып тиеді деп. Негізі көп идея ұсынылды ғой саған, киноның идеясын талқыланып жатқан кезде, иә. Дәл осы идеяға таңдауыңның түсуінің себебін мен енді түсініп отырмын. Иә. Себебі көп қой, Зарина, қазір өте көп та. Оның үстіне бұл жерде кәдімгі сенің ойың, жаның бар болып тұр ғой енді. Ол өмір басқа адамдарда болмаса екен, қайталанбаса екен, сол кино арқылы сонда үлгі берсе екен деген бір енді менде логический байланыс пайда болды да былайша айтқанда. Бірақ енді оны көзбен көрмегеннен кейін қиын да, оны түсінбейді көп адамда, Зарина. Себебі біз сияқты сондай бір тағдырдан өткен отбасы көп қой. Действительно, біреуінің әкесі жоқ, біреуінің шешесі жоқ. Жұртқа білдірткісі келмейді, бірақ бәрібір ішкі бір дүниеде сондай нәрсе болады. Мен бала кезімде, мен есімде, әлі есімде, менде велосипед болмаған ғой. Себебі мен шешемде мүмкіндік болған жоқ. Маған велосипед әперуге да. Мен әркімнің велосипедін айдайтын. Бірақ андай да, мен мусорын төгіп келсең айдатам, анан кетсең айдатам деп. Соның мусорын төгіп келу мен үшін бір западло емес еді. Соны төгіп кеп, еще бір дворды бір-ақ мәрте айналасың ғой, бүйтіп соған мәссің. Шешеме келіп жылаған түнім болған, мен есімде, сол әлі есімде. Екеуміз азанға дейін жыладық. Мамам сол кезде айтты, мен әперетінен балам деді. Ол кезде бір 10-ақ мың ба, 12-ақ мың ба теңге алатын кез ғой. Азанға шейін жыладық. Мен әлі есімде сол нәрсе. Бірақ сол күйде аламай кеттім велосипедті да. Менде бір сол велосипедке деген травма ғой. Қазір үйге велосипед толтырып тастағым ғой. Былай дайтында, жаңағы электричествомен жүретін де, сондықтан да бұл нәрсе қиын. Біз бір сондай бір заманда өмір сүрдік қой, қиын. Жоқ, свет жоқ, газ жоқ. До того жаңағыдай отын теріп, этаж үйде тұрсақ та, есік алдыға бір отынмен жағып тамақ істеген замандар болды. Нанға сондай очередке тұратын уақыттар болды, мысалы. Соның бәрін, мысалы, өттік. Мен білем. Мен қызығатым еще, азанда садикке кетіп баратқан кезде, папалары бар балдар,
папалардың мойнына отырып алады бүйтіп та. Сөйтіп төбесінде бүйтіп ұйықтап, остановкаға, енді ол кезде такси деген жоқ қой енді. Остановкаға шығамыз, бәріміз бүйтіп шұбырып, общагада тұрамыз ғой енді. Деп шұбырып шығамыз. Содан мен енді мамамның денсаулығы жоқ, біріншіден. Екіншіден көтере алмайды ғой енді. Жанында ертіп кетіп баратады. Мен қараймын да, ол кезде папаларымдай тұмақ киет, шарф орайтын заман, қыстың күндері балаларым бүйтіп үстіне отырғызып алып сөйтетін да, сөйтіп мен сол кезде ойлайтынмын, мен папам болғанда ғой, мен де өйстіп төбесінде ұйықтап садикке баратын едім деп та. Сол бір нәрселер іште жиналады ғой енді, көп жиналады. Сол нәрсені менің бала шағам көрмесе екен деймін да. Себебі әрбір бала бақытты болу үшін жаралған ғой негізі. Просто бұл жердегі нәрсе, біз ата-аналар біз таңдап кетеміз да. Содан бала шаға страдать етеді, бала шаға көп зардап шегеді. Ал енді бүкіл баланың, наркоманның да, маньяктың да ішін ашып қарасаң, сол дүниеде. Сол бала кездегі арман, бала кездегі травма, сол нәрсе шығады. Сондықтан да жаңа сен айтқан сөзің жаны бір. Киноның сценарийін таңдауға келген кезде де осы бір бағыт өзіме қатты жүрегіме жақын болды. Қазір таңда жоқ демеймін, көп те демеймін, бірақ ажырасу ол қазір Қазақстанда үлкен мәселе. Бір-бірін түсінбеу, ерегісу, қырсығу бір-біріне. Қырсығу, менмендік, тәкаппарлық оянып кетеді. Бірақ ең жаман, енді Аллаға шүкір, альхамдулилля, мұсылманбыз ғой, бірақ Алланың ең жек көретін іс-әрекеті ол ажырасу ғой. Ең жаман жек көретін нәрсесі да. Сондықтан да енді дінге салсаң солай. Мысалы, былай қарап тұрсаң, бала шаға ортада қалады. Сондықтан да отбасы болдың ба? Кеше театрда әдемі сөз болды. Кешегі махаббат қызық мол жылдар. Кіммен қарайсаң, сонымен ағарасың дейді. Қараю деген сөз, ол енді бір жаман нәрсе емес қой, бірақ кіммен сен отбасы құрдың, сен сонымен ағар дейді. Бірақ, бар ғой енді. Жоқ демеймін. Еркектен де қателік көп болады. Сондай қателік жасаған кезде бірінші болып кешірім сұрайсың ба? Мен біріншіден де бірінші болып сұраймын ғой. Мен сразу ұрсамыз ба? Бірінші барып жақындап кешірім. Семья болғаннан кішкене сөз келіп қаласың, бір-бірін түсінбей қаласың. Болды ғой, әрине ол нәрседен өттік. Әрине, барлық семьяда болады. Болады. Мен мысалы айтайын, мен өзімнің әке екенімді 3-ші перзентім дүниеге келген кезде түсіндім ғой. Қызбен. Мен әкемін. Ойбай, менің 3 бала шағам бар деп, мен сол кезде сезіндім. Оған дейін менде мүлдем әке деген сезім болған жоқ. Мен деп ләлектеп жүрдім. Қызым дүниеге келді. Қызыммен бірге ақыл келді. Отбасы құндылығы келді. Әйеліңе деген құрмет артты. Әйеліме деген құрмет артты. Мен өтте қатты құрметтеймін. Келіншегімді өтте қатты құрметтеймін. Себебі өте көп оқыған. Мен келіншегім осы уақытқа дейін, қазір шығар енді кішкене iPhone купи деп жүргенде жаңа. Алтын дүние деген нәрсеге келіншегім мүлдем қызықпайды. Кітап оқыған жақсы. Кітап. Мен мерекеде кітап әкеп беретін оған. Детектив оқыған жақсы. Толтырып 10-15 кітап әкеп берем. Болды. Одан бақытты адам жоқ. Гүл, торт, датабок кітапқа кіріп кеткен кезде 450-500 беттік кітаптарды бір күнде оқып тастайды ғой. Светті өшірші деп өтініш қылсам, светті өшіріп, коридордан басқа комнатаға кетеді. Жоқ, басқа комнатаға кетпейді. Сол спальныйда жатады да, бірақ енді коридордың светіне балаларды қорқып қалмасын деп жағып қоямыз ғой. Соның жарығына оқитын ғой бүйтіп та. Датабок кітапқа деген махаббаты ғой енді. Сондықтан мен өте қатты құрметтеймін. Өзім сияқты келіншегімде сөйлеп қалған. Бір команда. Бір команда, бірақ ақылмен, байыппен,
шешкенді жақсы көреді. Сөзге келдік, келмедік емес, келдік те ұрсып та қалдық. Қатты ұрысқан күндеріміз де болды Зарина. Бір кездері ол енді бір жаман судың кесірінен шығар деп ойлаймын. Қатты ұрсып жаман болған кезіміз болды. Бірақ ондай бір қол жұмсау, ондай нәрсе тіпай себебі менің шешем сол нәрседен кеткен да. Әкемнің қол жұмсауынан, таяқ жеуінен енді шығып жатыр ғой. Мысалы ол кісі қазір 75-те, менің шешемді. Сол кезде ұрғаннан мінері сынып кеткен, мұрны сынған, мысалы. Содан кеткеннен кейін менің шешем көп айтатын. Ешқашанда оныңкі дұрыс емес болса да, әйел адамға қол көтерме. Алла тағала тілді не үшін берген? Түсіндір. Түсінбей ма? Шығып кет. Ұрыстық, сөзге келдік, бірақ ешқандай бір қол көтеріп, ондай бір жаман нәрсе арамызда болмаған. Қазір тіпай көз түймесін, соңғы мәрте қашан ұрысқанымыз уже есімде жоқ. Енді ақыл тоқтаттыңдар, жасың почти 40-та. Жоқ, бар ғой, менің құрдастарымның арасында бар, әлде де 40 шақ болып ұрысып ататын отбасылар. Сыры неде деп ойлайсың, сол отбасындағы осы қашан ұрысып қалғаным да есімде жоқ деп айтатын отбасылар көп болу үшін не істеу керек? Ер адам көбінесе жаңағындай қалай уступкаға бару керек па, әлде әйел адам әлде қайда мудрее болу керек па? Жоқ, мудрее болғанда енді әр еркек әртүрлі айтады ғой. Ол не үшін кетіп қалды дейсің қатыннан деген әңгіме болады. Еркек жылулық іздейді. Еркектің жаңағыда еркелігін көтеріп, жылулық беріп, айтқан жасап жатса, ешқандай еркек кетпейді деген әңгіме болады. Мысалы, бірақ мәселе ода емес қой. Ол саған жылулық бере ма, үйге жылулық бере ма, балашаға жылулық бере ма? Ол бір котельный емес, тестер емес қой. Бәрін қамтамасыз ететін жылулықпен да. Оның да жылуы таусылады ғой. Ол да адам, ол да пенде. Бұл жердегі нәрсе, кімнің жылулығы аз болып жатыр, екінші жылулық қазандық қосылу керек қой. Мынау қазандықта көмір азайып жатса, мынау қазандық қосылу керек. Бұл жердегі нәрсе бір-бірін қолдау, бір-бірінің барынша мүмкіндігінше көмектесу. Бұл солақ. Баланс, иә. Ойбай еркек түзде жаңағыдай тек қана ақша әкеп тұру керек, әйел деген нәрсе жоқ. Ол заман өтті ғой. Біз қазір аңға шықпаймыз. Садаға алып қолымызға атқа мініп, апталап, 3 апталап аңға кетпейміз, басқа қылмаймыз. Аллаға шүкір, қазір барлық мүмкіндік бар ғой. Сондықтан да әйелді барынша қолдау керек. Көп мәселе түбіне бит кесең, соңы сол бір-бірін түсінбегендіктен ғой. Ұрыстың бәрі. Махаббат ашылды, ойбай, өзің теңін енді тапты деген нәрсе жоқ. Алла тағала шебер ғой. Алла тағала бекерден бекер қоспайды. Осылар үйленіп, 3-4 бала туып ажырасып кетсінші деп қоспайды ғой Алла тағала. Алла деген шебер, ол бәрін біледі. Просто біз өзіміз таңдаймыз да жолды. Ол сен оны түсінгің келмейді. Бір түсінбейсің, 2 түсінбейсің. Соңында әйелге толады, қылқынады, ең соңында жарылады. Уже жарылған кезде ол нәрсе кеш болады. Жаңа бәрінен сұрап жатырмын енді, жаңа демек қойын. Жалпы көз тимесіндегі барлық сұхбат алған жігіттерден сұрап шықтым. Саған да сол сұрақты қояйыншы. Көз тимесіндегі ең жақын досың кім? Енді мен бала кезде Шапағат екеуміз бір домда тұрдық қой енді. Бір домда тұрдық. Балалық шақ. Данияр кластасым. Мысалы. Мен айтып тұрмын ғой, Зарина, менде мынау адам маған жақын деп мен үйтіп жасай алмаймын. И жұрттан да сол нәрсені күтемін. Мен бәрімен бірдей. Бәрі достарың? Бәрі досым. Мен айтып тұрмын ғой, қасымда жүрма, демек ол менің досым. Болды. Мен мынаған да
бірдей. Ал енді мынаған мен басқашалау, мынау басқашалау деп мен бөле алмаймын. Бөлем ба, мен шорт кесіп бөліп тастаймын, болды. Араласпай кетесің. Араласпай кеткенде сәлем түзу, амандасам, қал жағдайын сұрасам, бірақ күнделікті бүйтіп хабарласып, оның үйіне барып, менің үйіме шақырып деген нәрсе болмайды. Ол мен қасымда жүрма, маған барлығы дос. Мен ішімде айтып тұрмын ғой, мен ішімде ештеңе ұстамаймын. Сыр ұстамаймын мен. Біреу аманат етсе, біреудің аманатын алып қалармын, бірақ өзім сияқты көремін. И басқадан да сол нәрсені күтемін. Сол нәрсені көз тимесін жігіттері қайтарып бере алмай жатыр ма? Қайтарып бере алмай жатқанда еркеліктері кішкене әлі жаңа 20 жылдан кейін қосылғаннан кейін бір-біріне қатты еркелеп кетті ма? Енді болды, съемканың кезінде бір-бірімізді түсінбей қалып жатқан уақыттар болды. Енді бәрібір бала емеспіз ғой. Бірақ кездескен кезде бір ішіміздегі кішкене аюларымыз оянып кетеді ғой. Қатты оянып кетеді екен, масқара. Өзім куәгері болып. Оянып, енді бала кездегі ғой, енді бір-біріміздің сырымызды білеміз, жырымызды білеміз, сол кездегі қиналған уақыттарымызды білеміз. Бұл жігіттерден ештеңені бір-бірімізбен жасырмаймыз ғой. Мен бұларға келіп, мен осындай, мен туылғалы осындай, мен жағдайым деп мен айтпаймын. Себебі бұл жігіттер білет, мен қандай қиындықтан өткенімді, мен қандай үйде тұрғанымды. Мен үйленген кезде дәл осы студия сияқты үйде тұрғам. Осының тура ортасына былай бөлінген. Мына жағы зал типа, мына жағы кухня. Болды. Әйгерім сондай үйге келін болды. Бірақ шешем кухняда жатады. Біз Әйгерім екеуміз залда жатамыз. Солай да үйлендім. Бірақ Әйгерім өте дәулетті жердің қызы ғой. Енді өсіп өнген әулеттің қызы, Солай бола тұра КВНщик. Ол менің КВН келіншегім, КВН мүлдем көрмеген. Айтып тұрмын ғой, ол білімге берілген адам ғой, кітапқа танысқан кезде де танымаған. Вот енем таныған. Келіп суретті көрсеткен кезде мына жігіт, мен енем өзіммен рулас жанысты. Сөйтіп мына бала сөйерге келді, телефонымды сұрапты менің деп, енді шешесіне айтқан ғой, енді қыз бала шешесімен шүйіркелеседі ғой. Сол кезде айтты, анау бала ғой, деп, жаныс екен деп, сол жерде әңгіме өрбіген. Содан келіншегім менің өнерімді кейін маған тұрмысқа шыққаннан кейін көре бастады ғой. Жүріп жүрген кезде алып бардым. Бірақ менің келіншегім осы уақытқа дейін айтады, мен сенің бір түріңе, сымбатыңа емес, мен сенің өнеріңе ғашық болдым дейді. Себебі жүріп жүрген кезде, қыз жігіт болып көрейік енді, деген сияқты ғой. Сөйтіп бір дайындыққа келіп, мен ол кезде уже КВНнен сөз түймесін деген команданы дайындаймын. Жаңағы Нұрмахан, Медет, соларды дайындайтын кезім ғой енді. Соларды неге дайындап жатырмын? Финалға дайындап жатырмын, по-моему, да. Осы Кешалармен ойнайтын кезіміз ғой. Алматыда премьеркаға ойнайтын кезіміз. Шапағат ойнады сол кезде. Сол дайындыққа келіп, ол актовый залда бұрышта отырған ғой. Сөйтіп мен, жоқ, былай ойнаңдаршы деп сахнаға шығып мен көрсеткем ғой енді. Сол кезде сен мүлдем басқаша адам болып кеттің дейді. Мен сол кезде ғашық болдым саған. Сол кезде оянды дейді нәрсе. Сол кездерде айтпақшы сен Нысанаға кірдің ғой, Нысана театрына. Нысана. Жоқ, Нысана болғанда мен Нысанаға кіріп шықтым ғой. Сол ғой. Қазір мысалы айтам ғой, Ералашта ойнаған Нысанада десем, көбісі қашан, қай жерінде деп түсінбей жатады. Негізі ойнаған еді деп Нысанаға кетіп, шынымен де кіріп шығып кетуінің себебі? Жоқ, енді былай болды. Нысана құрылып қойған. Менің орында Жарас. Жаңағы Нысананың бірінші концерт, ең алғашқы концертін көрсеңіздерде, ана үнді махаббаты, жаңа индийскийді билейтін кезіміз Нұрбол екеуміз, өрде де Жарастың дауысы. Барлық дүние жасалып, жазылып, барлығы уже болды. Концертке осы бір ай, 1,5 айдан кейін концертті бастаймыз, Құдай қаласа деп отқан кезде, Жарас театрдан шығып кетеді.
иә солай, бұл ақиқаты. Сөйтеді да жігіттер маған қолқа салады, бірақ мен келген кезден айттым, давай көрейік, бір жыл аяққа тұруға көмектесіп қолымнан келгенше көмек берейін, ары қарай жақсы болып жатса мен қалам, егер болмай жатса мен өзім бағытыммен қайтып кетемін деп та. Сондай нәрсе болды. Неге кетіп қалдың? Жаңағы мамаңды қалдыра алмадың? Енді мен өнерде жүрдім ғой, енді өнерді қатты сүйдім, жақсы көрдім өнерді. Бірақ өткенде де бір сұхбатымда айттым ғой, мен ойымды көп нәрсе өзгертті. Жоқ, ақша емес мәселе. Мен бітірген мамандығымның өзі жергілікті және мемлекетті басқару. Себебі Шапағат, Марат, Данияр, Ильяс, бұлардың барлығы Есенаға мені сол жылдары сол мемлекет және жергілікті басқару мамандығы шығып атқаннан кейін Есенаға соған түссейші, жаңадан ашылып жатқан мамандық, давай деп, сенің енді ұйымдастыру қабілетің басқасын бәрі бар ғой деп осы бағытқа түсірді. Бірақ шынымен де рас, енді командаластарым да мойындайтын шығар. Командада бәрін ұйымдастырып, аудандарға, жаңағы қазіргі Түркістан облысындағы Сарыағаш, Жетісай, Түркістан деген жерлерге концерт ұйымдастыратын мен. Костюмесін концерт ұйымдастырам, апарып афишасын жабыстыртқызам, билетін сатқызам, сөйтіп газель ұйымдастырып, костюмесімен барып концерт қойып, ақша тауып, бәріне жаңа ақшаларын беріп, сондай нәрсе ұйымдастырып. Сол кезден продюсермін дейсің ғой? Иә, сол кезден мен ұйымдастырып жүрдім. Финалға барған кезде де, мысалы, бізге университет қатты бір қаржы берген жоқ, бірақ өйстіп концертті ұйымдастырып, финалдың алдында сөйтіп ақшаны жинап, барып костюм шалбар алғанбыз. 2005-тің финалында ойнаған костюм шалбарымыз ол өзіміздің таза маңдай терімізбен келген костюмдеріміз. Сол кезде Азаматқа барып ақ костюм алғанбыз, ақ туфли алғанбыз. Ең қымбаты Азаматтікі болған, әлі есімде. Алғандардың барлығына бірдей қылып форма алғанбыз, еще зонтик алғанбыз. Бүкіл нәрсені сол өзіміздің қаражатпен жасап бардық сол уақытта. Соны Есенаға көрді ғой енді. Сөйтіп сен, давай сен мына мамандыққа түсші. Сенің ұйымдастыру қабілетің, адаммен сөйлесу, мәмілеге келу жағы сенде өте керемет деп соған түсірді. Сол мамандықты бітіргеннен кейін енді мен оқыдым. Ол ашығы, ақиқаты. Грантты оқыдым. Грант болғанда түрік ағайындарымыздың квотасы болатын. Біз Қазақ түрік университетінде оқыған кезде өзі жартылай жетім, тұл жетім, көп балалы отбасыларға, жаңағыдай талантты сондай студенттерге тегін оқытатын университет. Сол квотамен оқыдым. И костюмесінің балдарының ішінде именно турецкий квотамен аяқтап шыққан мен ғана шығар. Қалғандар оқуды бітіре алмай қалды ма? Жоқ, бітірді, бірақ квотадан айырылып қалды. Академический алып кетті КВН-нің арқасында. Солай болып, ол академический алған кезде турецкий квота түсіп қалады. Сондықтан да коммерческий оқыды. Бірақ осы бастан аяқ 4 жыл тегін оққан мен ғана шығар. Бірақ мен негізі актер болуды армандадым деп өткенде айтып едің ғой. Тіпті Гүлбахраммен танысқан кезде де, мен сол жылдары оқуға түссем, курстас болар ма едік деген сияқты айтып жатсың ғой. Сол бір өкініш, Есенағаға неге мен о жаққа түсіріп жүрдіңіз, неге Жүргеновке баруымды қолдамадыңыз деген бір сондай реніш жоқ па? Мен айтып тұрмын ғой, Нысанада жүргенге дейін менде Есенағаға деген реніш болды. Неғып мен Жүргеновке жібермедім. Бірақ енді Есенаға емес қой бұл жерде, мен анамның сөзіне тоқтадым. Себебі анам айтты, балам, мен өзім жағдайым мынандай, ол сен ар жақта жалғыз баласың, сенен кейін бір іні жоқ, қарындас жоқ деп, бір өзім қалам ба мына қаңыраған үйде мен қан жұтам ғой дегеннен кейін мен барлық ойды тастап мен Қазақ түрік университетіне түстім ғой. Бірақ сол моментке дейін мен Жүргеновке түсем деп Жүргеновке келіп, Алматыны келіп зерттеп, университет зерттеп, ол кезде Ануар Шымарқұлов қазіргі өнер хандарында, менен бір класс жоғары оқыған ғой енді. Ол жылғылармен түсе алмады. Ол келесі жылы, біз бітірген 2004 жылы, сол жылы оқуға түсті. Сол кезде сол Ануар келіп көрсетіп маған, міне мен тапсырып жатырмын деп
сөйтіп сондай бір не болған, түсуге мүмкіндік болды, бірақ иә осындай бір отбасылық жағдайға байланысты мен Шымкентте қалуға тура келді. Бірақ ренжіп жүрдім, иә. Кейін түсіндім, иә, кейін что өнерде жүрсем, енді ол кезде әлеуметтік желінің де өте нашар кезі ғой. Қазір мысалы жөтелсең хит болып кетіп жатыр ғой, мысалы да ол. Ол кезде енді ондай нәрсе жоқ қой. Ол кезде не деген арпалыс, еңбек, қанша нәрсе, бірақ түбінде босқа әшейін бір бұрышта отырып қалатын сияқты болып көрінді көзіме. Үстінде неге мамандығым бойынша жұмыс жасамаймын дедім. 2009-да үйлендім. 2013 жылы кәдімгідей былай кетіп бара жатқан жолдан былай қарап бұрылдым да. Менде бірақ не болған жоқ. Ел таниды сол уақытта мені. Нысана, жаңағы кинодан бәрі, Ералаш. Жүрген жеріңде, енді ол кезде мынандай бұндай сотка жоқ қой, енді түсе салайық суретке дейтін. Жаңағыда ручкамен қағаз әкеп көшеде автограф беріңізші деп сөйтіп жүрген жерімнен мен кәдімгідей өзгердім да, кәдімгі азанда костюм шалбармен автобуспен жұмысқа баратын болдым ғой. Ұзақ үйрендің ба ол өмірге? Иә, мен қатты қиналдым. Мемлекеттік қызметке барған кезде қатты қиналдым. Мен компьютер жазамаймын. Бір орында отыра алмаймын десейші. Иә, мен қызметке барған кезде тура анау жазықта жүрген елікті бір зоопаркқа әкеліп қамап қояды ғой. Тура сондай болдым. Терезеден бүйтіп қарап отыратын, тала бақты да жаңағыдай. Неяқта мыңдаған хаттар үйреп тұрады, бірақ тала бақты. Болды, қиналдым. Жылаймын үйге келіп. Күн жазанда шығып кетем, жұмыстан шығып келем бүгін деп та. Қарыз деген мынау. Қайдан ол қарыз? Енді продукт. Енді үйленіп жатқан кезің. Енді үйленгем, Әйгерім 2 қабат. Одан Әйгерім өте қатты не болды, токсикоз болды. Почти 4 айға дейін тамақ жемейді. Тек қана гранатовый сок ішеді, именно мына грузинский стеклянный банкідегі, и даф деген шоколад жейді. Молочный деп айтылады. Ол пәленбай ақша. Соны алып беруге мен мүмкіндігім жоқ қой. Сонда қарыз алам ғой магазинге барып та. Продукт алатын ақша жоқ. Екеуміз жатамыз. Сен барып сұрашы ана апайдан бүгін продукт қарызға деп. Сондай күндер болды. Бүйтіп жүрген жерден бағытты өзгерту үшін мынандай жерге түстім ғой. Қайтып. Тойға шықпаймын дедім. Оның алдында қалай шығасың енді өзің мемлекеттік қызмет? Тойға шықпаймын. Себебі оның алдында шықтық. Мен Азамат, Дәнекер үшеуміз кәдімгідей күнде той. 20 мың теңгеге. Мен той табам. Бір машина жалдап қойғам. Дәнекерді алып кетем, Азаматты алып кетем. Азамат жаңағы ана миллион кімге бұйырады деген біздің ана бір ойынымыз бар. Сонымен Азамат жүргізеді. Сөйтіп тойға барып, Дәнекер екеуміз той жүргіземіз. Сөйтіп жүргенбіз. Сөйтіп бірден бәрін қойдым. Тойға да шықпаймын дедім. Тойға да шықпай қойдым. Сол бір тоқырау өттік қой. Қиын заман. И қазір кейбір кез келіншегім екеуміз жатамыз ғой, әңгімелесіп, сұхбаттасып, кино көреміз екеуміз. Сол кезде айтам да, біз осыдан 15 жыл бұрын біз осындай өмірді армандадық па деймін да. Біз 16 мың теңге менің айлығым әлі есімде. Соған күн көретінбіз Зарина, сол заманда. Аллаға шүкір. Өттік, таяқ жедім, ұрыс естім, мақтау да көрдім. Қанша адамдармен таныстым. Сөйтіп мемлекеттік қызметте де почти 15 жыл жүріппін ғой. 16 мың теңге зарплатасы бар жігіттің жанында продуктіге ақшасы жетпесе де 4 бала туып берген, әлі де қасында табылып, әлі де қасынан кетпеген, өнерге қайтып барам дегенде де қолдаған келіншегіңе қарап тұрып не айтқың келеді? Мен де сені жақсы көрем.
бірден бір қолдаушым, шынымен анам мен отбасым ғой. Бірден бір қолдаушым. Себебі өнерге келдім деген кезде, мен кино түсірем деген кезде де бірінші қуанған анам мен әйелім болды. Мен әйелім сол кезде айтты: "Ерлан, мен осы уақытқа шейін өзімді кінәлайтын едім" деді. Сенің өнерің өйстіп өліп қала ма деп. Сенде не деген талант, сенімен 16 жыл болды ғой өмір сүріп атқаныма, бірақ сенің талантың осылай өліп кете ма деп ойлайтын едім деді. Мен рахмет айтам. Әлде де мен қолдаушым. Кейбір кезде кішкене депрессияға түсіп баратсам, келіншегім шығарады депрессиядан. Әйгерім дипломированный психолог. Саған барлық жағынан повезло с ней. Болған сияқтымыз, біраз әңгіме айтылды. Не дейміз? 22 қаңтардан бастап еліміздің барлық кинотеатрларынан "Көз тимесін" фильмін көріңіздер. Ералаштың жаны бар, Ералаштың жүрегі бар, сәл балалық кезінің травмасы бар кино. Келіңіздер. Үлкен ой салам деп айтпаймын, Зарина. Бірақ әйтеуір біздің киноға 100 адам келсе, соның 10-на жақсы бір ой салсақ, ол біз үшін үлкен жеңіс. Шынымен. Қанша отбасы дұрысталып қалса ғой, сынып баратқан отбасылар түзеліп кетсе, қуаныш. Сондықтан да келіңіздер, көріңіздер, қолдаңыздар. 20 жылдан кейін сандықтан шыққан "Көз тимесін" командасының жаңа бір туындысын келіп тамашалаңыздар. Бірақ ой саламыз деп ойлаймын баршаңызға. Біз енді қолымыздан келген жасадық, бірақ бағасын беретін халық, көрермен. 22 қаңтарда күтеміз баршаңызды.